Елордада құрмет құрылыс компаниясының қызметкерлері үш ай бойы жалақы алмаған. Айтуларынша компания басшылары еңбек ақыларын беруден жалтарып, түрлі сылтаулармен кейінге шегеріп жүрген көрінеді. Мәселенің мән-жайын әріптесім Мирас Жолдыбалин біліп келді. Үш айдан бері жалақы алмадық. Көруіміз қиындап кетті. Құрылысшылар осылай деп шағымдануда. Айтуларынша компания істеген жұмыстарын қабылдамай, еңбек ақыларын бермей отырған көрінеді. Өздерінің есептеулерінше 3,5 миллион теңге табыстарын алмаған. Біз мынау ЖК-да жұмыс істегенбіз. 15-20 адам, еще плюс күндікке адам жалдадық. Біздің аяқтың 4 подъездін паркингінде жұмыс жасадық. Чистовой жақтық, шкурка істедік, лифка істедік, одан кейін бірінші этаж, екінші этаж шолк істедік, полный жительдар риза болды. А бізде мұнда бастығымыз Алтынай деген кісі қабылдамай атыр жұмысымызды. Бізге енді қазір ешқандай қарыз емеспін дейді. Бір 50 адам, 40-50 адам жұмыс істегенбіз біз. Қазір олар қажы жұмысында жүр. Ақшамызды берсін енді, бүйт біз қалтырмаймыз. Жазатын жерге жазып, енді қазір әділдігін зимс, до конца барамыз. Мәселенің мән-жайын білмекші болып, компания өкілдерімен сөйлестік. Мардымды жауап бермеді. Сейчас вам номер телефона. Барлық сұрақтарды заңгерлерге қойыңыздар. Қазір байланыс телефондарын берем. Қандай да бір сұрақтарыңыз болса, біздің заңгерлерге жүгініңіздер. Барлық сұрақтарға жауап аласыздар. Басшылар қазір мекемеде емес. Заңгердің де телефонына қоңыраулатып дабыл бермедік. Бірақ тұтқаны сол күйі көтермеді. Адал еңбек ақысын талап етіп жүрген жұмысшылардың келісімшарттары жоқ. Бірақ енді прокуратураға шағымданамыз деп отыр. Мирас Жолдыбалин, Бауыржан Жолдыбалин, Астана Таймс.